Тағы да шіркей тақырыбы. Жалпы шіркейлерді түгелдей жою мүмкін емес. Алайда Түркістан облысында зиянкестердің санын азайту бағытында күрес жұмыстары жүйелі түрде жалғаса береді. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте белгілі болды. Жауаптылар бүгінге дейін қанша аймақ биологиялық және химиялық әдістермен өңделгенін, қандай препараттар қолданылып жатқанын айтты. Түркістан облысында шіркей және сол сияқты қосқанатты қансорғыш жәндіктермен күрес жұмыстары тоқтаған жоқ. Жалпы шіркейлер Түркістан, Кентау, Арыс қалалары мен Сауран, Отырар, Шардара аудандарында көбейіп кеткен. Сырдария өзені бойы мен Көксарай су реттегіші қоймасы маңында орналасқан елді мекендерде зиянкестерге қарсы химиялық және биологиялық әдістермен өңдеу жұмысы жалғасып жатыр. Бұл жұмыстарға облыс бюджеттен 644 миллион теңге қаралып, сәтті түлік мердігі анықталған. Қазір таңда бұл жұмыстарды наурыз айының басында бастағамыз, ерте көктемде. Қазір таңда жұмыстар жүргізіліп, химиялық әдіспен өңдеуге 17 мың гектардан астам жерлер өңделді. Сонымен қатар Сырдария өзеніне биологиялық әдіспен 4 кезен суға бактицид препараты құйылды. Дезинсекция жұмыстарын сәтті түлік жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізеді. Мердігер компания өкілінің айтуынша, химиялық әдіспен Түркістан қаласы аумағында 386 гектар, Кентауда 38, Арыста 279, Отырар ауданы аумағында 166 гектар, Сауран ауданы аумағында 107,5, Шардара ауданы аумағында 244 гектар жер телімі үш реттен дезинсекцияланды. Сырдария өзенінің Арыс қаласынан өтетін жеріне 22680 литр, Отырар ауданы аумағынан өтетін жеріне 12960 литр, Шардара ауданы аумағынан өтетін жеріне 9720 литр бактицид препараты қолданылып биологиялық әдіспен өңделген. Қазіргі таңда биологиялық және химиялық препараттарымыз қолданылып жатыр. Биологиялық препараттың тек қана суға құямыз, оның балыққа, фаунаға зияны жоқ. Ресей Федерациясына шығады, ол биологиялық препарат бізде Қазақстан аналогы жоқ. Және де жұмыс барысы әлі жалғасады, исследование, зерттеу жұмыстарды жүріп жатыр. Сонымен қатар зерттеу жұмыстарының нәтижесімен біз химиялық, биологиялық, барьерная обработка жұмыстарын жүргізудеміз. Жауапты сала өкілінің пікірінше, былтырға қарағанда шіркейлердің саны биыл 4-5 есе көп. Егер біз дер кезінде жұмыс жүргізбегенде, шіркейлер ошағы Түркістан облысын басып қалар еді, дейді Қайрат Ермен. Маман жалпы шіркейлерді түгелдей жою мүмкін емес, тек санын азайту бағытында жұмыстар жалғасатынын айтты. Айта кетейік, бұл жұмыстарға 70-ке жуық техника, 80-нен астам жұмысшы жұмылдырылды. Брифингіде сала өкілі шіркейге қарсы күрес шаралары тамыз айына дейін жүйелі түрде жалғаса беретінін және басқарманың қатаң бақылауын деген жеткізді. Түркістаннан Күнту Арынбек, Талғат Елеубеков, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.